Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – алгоритмдер және олардың жазылу тәсілдері. Дәрістің мақсаты – алгоритм түсінігін, жазылу тәсілдері мен сипаттау түрлерін қарастыру. Информатикадағы негізгі ұғымдардың бірі – алгоритм түсінігі болып табылады. Математикаға тәуелді алгоритм термині – латының алгоритми орта ғасырдағы әйгілі шығыс математика – Мухаммед Аль-Хорезмидің есімін жазумен байланысты пайда болған. 12-ші ғасыр оның математикалық трактатының латын тіліндегі аудармасы жүзеге асырылды. Соның нәтижесінде европалықтар ондық позициялық санау жүйесі және көп мәнді сандардың арифметикалық ережелері туралы біле бастады. Осы ережелерді сол кезде алгоритмдер деп атады. Көп мәнді сандарды қосу, азайту, бағаны арқылы көбейту, бұрыштап бөлу – бұлар математикадағы алғашқы алгоритмдер. Математикалық алгоритмдерге алгебралық түрлендірулер мен теңдеулердің түбірін есептеу ережелерін жатқызуға болады. Қазіргі уақытта алгоритм ұғымы кеңінен қарастырылады. Алгоритм – белгілі бір орындаушы басқаратын командалар тізбегі, алгоритм ұғымы және алгоритмдерді құрастыру әдісімен оқушылар мектеп курсында келесіде орындаушылар мысалдары арқылы танысады. Робот, таспаққа, сызғыш және тағы басқа. Бұл орындаушылар ешқандай есептеулер жүргізбейді. Олар экранда сызбалар жасап, лабиринттермен қозғалады. Нысандарды бір орынан екінші орынға тасымалдап апарады. Мұндай орындаушылар әдетте ортада жұмыс істейтін орындаушылар деп аталады. Компьютер шамалармен жұмыс істейді, әртүрлі ақпараттық объектілермен, сандармен, символдармен, кодтармен және де тағы басқалармен. Сондықтан компьютерді басқаруға арналған алгоритмдер шамалармен жұмыс жасайтын алгоритмдер деп аталады. Компьютерде кез келген есепті шешу бойынша жұмыс 6 қадамды қамтиды. Бірінші – есептің қойылымы, екінші – есепті формальдау, үшінші – алгоритм құру, төртінші – программалау тілінде программа құрастыру, бесінші – программаны түзету және тексеру, алтыншы – есептеулерді жүргізу және алынған нәтижелерді талдау. Бұл реттілеп AMD есептерді шешудің технологиялық тізбегі деп аталады. Бұл тізімнің тікелей программалауға 3-ші, 4-ші және 5-ші пункттері жатады. Есептердің қойылымы кезеңінде тапсырмада не берілген, нені табу керек екендігін нақты анықтау керек. Есепті шешуге қажетті бастапқы деректердің толық жиынтығын сипаттау өте маңызды. Формальдау кезеңінде есептер әдетте математикалық формулалар, теңдеулер мен қатынастар тіліне аударылады. Есептің шешімі қандай да бір нақты объектінің, құбылыстың немесе процестің математикалық сипаттамасын қажет етсе, онда оны формальдау тиісті математикалық модельді алумен тең нәтижеге ие болады. Үшінші кезең – бұл алгоритм құру. Тәжірибелі программалаушылар әдетте алгоритмдерді сипаттайтын арнайы құралдарға жүгінбей, белгілі бір тілде бірден программа жазады. Бірақ оқу мақсатында алынған алгоритмді программалау тіліне аудармас бұрын алдымен бұл құралдарда пайдаланған абзал. Яғни блок схемасын сызып алған негізінен оқу мақсатында жақсы түсіну үшін тиімді болып табылады. Алғашқы үш кезең компьютерсіз жұмыс істейді. Яғни мана алты кезең туралы айттық, әйелімде жұмыс жасаудың соның алғашқы үш кезеңі компьютерсіз жұмыс істейді екен. Келесі екі кезең белгілі бір программалау жүйесіндегі нақты тілде программалау болып табылады. Соңғы алтыншы кезеңде әзірленген программа практикалық мақсаттарда қолданылады. Осылайша программалаушы алгоритмдерді құруы, программалау тілдерін білуі
сәйкес программалау жүйесінде жұмыс істей алуы тиіс. Программалаушының негізгі кәсіби сауаттылығы ол дамыған алгоритмдік ойлау қабілеті болып табылады. Алгоритмді сипаттаудың бірнеше тәсілдері бар. Табиғи тіл сөздер арқылы сипаттау, формулалық сөздік тәсіл арқылы сипаттау, графикалық түрде бейнелейтін блок-схемалар арқылы сипаттау, псевдокодтар арқылы сипаттау, құрылымдық диаграммалар арқылы сипаттау, программалау тілі арқылы сипаттау және тағы басқа. Енді осы сипаттауларға мысал қарастырайық. Мысалы, сандар жиымы берілген делік. Осы жиым сандарының көрсетілген аралықта, яғни интервалда толығынан жататынын немесе жатпайтынын тексеру керек. Интервал өзінің шекаралық А және В мәндерімен берілген. Яғни берілген сан жиымның сандары осы А мен В аралығында жатама жоқ па, соны тексеру керекпіз. Енді манағы айтып отырған сипаттау түрлері бойынша. Бірінші, табиғи тілдік сипаттау, сөздік сипаттау яғни. Соған тоқталатынсақ, мынандай 7 қадам болады алгоритмге. Бірінші санды аламыз. Осы сан интервалға кіретін салыстыру жолымен тексереміз. Егер жауабы иә болса, онда 3-ші пунктке көшу. Әйтпесе, жауабы жоқ болса, 6-шы пунктке көшу. Жиымның барлық элементтері қарастырылды ма? Егер жауап иә болса, онда 5-ші пунктке көшу, жауабы жоқ болса, 4-ші пунктке көшу. Яғни, 4-ші пунктте келесі элементті қарастырамыз, содан кейін 2-ші пунктке қайтадан барамыз. Яғни, осы келесі элемент интервал берілген А мен В аралығында жатады ма жоқ па, соны тексеріп, 2-ші пункттегі қадамдар орындалады екен. Келесі 5-ші пункте мынандай хабарлама шығару. Яғни барлық санды тексеріп боламыз, жиымға жататын, сонда соңғы санды тексеріп болғаннан кейін 3-ші жиымның элементтерін барлығы қарастырылды ма дегенде иә болады да, сосын міне 5-ші пунктқа келеміз. Мынадай хабарлама шығару. Барлық элементтер осы интервалға кіреді. 7-ші пунктқа көшу, ол соңына бару яғни. Ал егер белгілі бір элементтері осы аралықта жатпайтын болса, онда 6-шы пунктте, ол 6-шы пунктке біз 2-ші қадам арқылы келеміз. Мынандай хабарлама шығару. Элементтер интервалға толығынан кірмейді, сосын соңына барамыз. Бұл тәсілде көрнекілік жоқ. Яғни толық формалдау мүмкіндігі жоқ. Жалпы алгоритмді табиғи тілде өрнектеу EM-дерде қолданылмайды. Өйткені онда дәлдік нақтылық болмайды. Енді алгоритмдерді формулалық сөздік тәсіл арқылы бейнеленуі. Тапсырманың математикалық символдармен өрнектердің және сөздердің араласуымен берілуі болып табылады. Мысалы, үш бұрыш ауданын оның үш қабырғасының ұзындығы арқылы есептеу алгоритмін құру керек болсын. Бірінші үш бұрыштың жарты периметрін есептеу, екінші үш бұрыштың ауданын есептеу, яғни мына көрсетілген формулалар арқылы. Үшінші нәтиже ретінде ц мәнін шығарып, алгоритм жұмысын аяқтау. Бұл тәсілді пайдаланғанда алгоритмді кез келген деңгейде айқындап көрсетуге болады. Бірақ формальды түрде анық бейнелеу қиын. Келесі алгоритмді графикалық түрде блок-схемалар арқылы көрсету. Оның логикалық құрылымын графикалық түрде бейнелеу болып саналады. Бұл алгоритмдерді өрнектеудің ең көп тараған түрі. Мұнда мәліметтерді өңдеудің әрбір кезеңі атқарылатын операцияға сәйкес әртүрлі геометриялық фигуралар түрінде көрсетіледі. Табиғи тіл сөздер арқылы көрсетілген алгоритмдегі мысалды блок-схемалар арқылы бейнелеу келесі суретте көрсетілген. Яғни, манағы қарап отырған мысалдағы есеп блок-схемалар арқылы мына суреттегідей көрсетіледі екен. Бұл жерде әрбір
схемалардың өзінің шартты белгілері бар. Көптеген жағдайларда белгілі бір тілден алынған алгоритмді мәтіндік жазудың тиімді формасы псевдокод. Енді ең үлкен ортақ бөлігішті табу x және y санының есебін қарастыратын болсақ, псевдокод түрінде ол мына көрсетілгендей жазылады. Яғни кішкентай x мәніне берілген үлкен x-тің мәнін меншіктейміз, кішкентай y мәніне берілген үлкен y-тің мәнін есептейміз, және әзірге x пен y өзара тең болмайтын болса, онда мынадай қайталау процесі жүреді, яғни циклдық процесс жүреді. Егер x y-тан үлкен болса, онда x-қа x минус y-ті меншіктейміз, әйтпесе y-ке y минус x-ті меншіктейміз. Осы шарттың барлығы тексеріліп болғаннан кейін цикл соңына барамыз. Содан кейін x-тің мәнін баспаға шығарамыз және соңы программаның соңы алгоритмнің соңына келеміз. Енді алгоритм қайсыбір программалау тілінде аяқталған программа түрінде жазылуы мүмкін. Келесі листинг C++ тілінде мәселенің мүмкін болатын шешімін функция түрінде көрсетеді. Мына жерде функция берілген, жаңағы есеп, егер x пен y тең болмайтын болса, онда x y-тан үлкен болған жағдайда x x минус y-ға тең, әйтпесе y y минус x-ға тең. Және x-ті қайтару, x-тің мәні. Алгоритмдер блоктардың өзара байланысуына қарай үш түрлі бірыңғай құрылымға сызықтық, тармақтық және циклдық болып үш топқа бөлінеді. Күрделі алгоритмдерді құру үшін қарапайым бірыңғайланған алгоритмдік құрылымдар қолданылады. Программалау теориясында кез келген күрделі программаны үш түрлі құрылымнан құрастыруға болатыны дәлелденген. Олар сызықтық, тармақты және циклдық құрылымдар. Осы үшеуі құрылымдық программалаудың негізгі конструкциялары, яғни құраушылары болып саналады. Сызықтық құрылым бірінен кейін бірі орындалып, тізбектеле орналасқан бірнеше операторлардан тұрады. Тармақты шартқа байланысты екі оператордың бірінің орындалуы. Цикл операторлар бөлігінің бірнеше рет қайталана алуы. Енді бұл жерде оператор дегеніміз. Оператор тілдің қарапайым сөйлемі. Ол белгілі бір әрекет немесе амал орындап, нүктелі тұр таңбасымен аяқталады. Негізгі конструкцияларды пайдалану мақсаты қарапайым құрылымды программалау болып саналады. Мұндай программалар оңай оқылады, түзетіледі және керек болса оңай өзгертіледі. Мына жерде жаңағы айтып отырған алгоритмдердің бірыңғай құрылымдары, жаңағы негізгі үш құрылымды айттық, блок схемасы берілген осы құрылымдардың. Сызықтық құрылым, тармақтық құрылым, циклдық құрылым. Программа жұмысын басқару операторларын программаның басқарушы конструкциясы деп атайды. Олар құрама операторлар, таңдау операторлары, цикл операторлары, көшу операторлары. Программалау сәтті меңгеру үшін келесі ережені білу керек. Әрбір шаманың EM жадысында белгілі бір өз өріні болады. Кейде ол жады яшығы деп аталады. Қазіргі EM архитектурасы үшін яшық термині біраз ескірді, бірақ білім беру мақсатында оны пайдалану ыңғайлы. Кез келген шама үш басты қасиетке ие: атауы, мәні және типі. Шама процессордың командалық деңгейінде сақталатын жады яшығының мекенжайы арқылы анықталады. Алгоритмдер мен программалау тілдерінде шамалар тұрақты және айнымалы болып бөлінеді. Тұрақтылар мәндері өзгермейтін, алгоритмде өзіндік мәні бар шамалар болып табылады. Мысалға 13, 34.7, K, True, және тағы басқа. Айнымалы шамалар программаны орындау кезінде өздерінің мәндерін өзгерте алады және символдық атаулары мен идентификаторлары мен ұсынылады. Мысалы X, S2, код 15 және тағы басқа. Кез келген тұрақты және айнымалы мәндер жадыда орын алады, және осы шамалардың мәндері осы яшықтағы екілік кодпен аталады. Шамалар типтері, берілгендер типтері, яғни информатика курсындағы мәліметтер қорлары мен электрондық кестелерді оқу барысында кездескен ұғымдар жөнінде
айтуымызға болады. Бұл ұғым программалаудағы негізгі ұғым болып саналады, яғни шамалардың типтері, немесе берілгендер деп айтамыз шаманы. Әрбір программалау тілінің өз тұжырымдамасы және өзіндік берілгендер типтер жүйесі бар. Дегенмен кез келген тіл кем дегенде негізгі берілгендер типтер жиынтығын қамтиды. Бүтін, нақты, логикалық және символдық. Шамалар типтері рұқсат етілген мәндер жиынтығымен, рұқсат етілген операциялар жиынтығымен, ішкі ұсыныс формасымен сипатталады. Тұрақты типтер мәтін мәнімен анықталады және айнымалы типтері айнымалылардың сипаттамаларында белгіленеді. Құрылым бойынша берілгендер қарапайым және құрылымдық болып бөлінеді. Сонымен қатар скаляр деп аталатын қарапайым шамалар үшін мынандай тұжырымдама сәйкес келеді. Бір шама – бір мән. Ал құрылымдық шамалар үшін бір шама – бірнеше мәндердің жиынтығы. Енді осы айтылғандарды төмендегідей қорытындылауға болады. Бірінші, алгоритм белгілі бір орындаушыға арналып жасалуы керек. Екінші, алгоритмде орындаушыға түсініксіз әрекеттер болса, онда оны орындаушы түсінетін командалармен алмастыру қажет. Яғни алгоритмде пайдаланылған командалар орындаушының командалар жүйесінен шықпауы керек. Үшінші, алгоритмді орындағанда оның қандай есептің алгоритмі екендігін зерттеудің қажеті жоқ. Ол қалай жасылса, солай орындалуы қажет. Төртінші, алгоритм орындалу үшін берілген есепті шешу жолы алгоритмі, оның алғашқы берілген мәндері және сол алгоритмді орындаушы немесе атқарушы болуы қажет. Атқарушыға орындалатын алгоритмі қандай принцип бойынша құрылғандығын білудің қажеті жоқ. Бірақ белгілі қайталаудан кейін есептің жауабы алынатыны белгілі. Бұдан алгоритмнің нәтижелілік қасиеті айқын байқалады. Көрсетілген әрекеттердің кейбіреулерінің бірнеше рет қайталану мүмкіндігі алгоритмнің негізгі ерекшеліктерінің бірі. Бұл алгоритмде қайталану саны шексіз болмайтыны манағы мысалдан көрініп тұр. Қайталану санының аз немесе көп болуы тек берілген сандарға байланысты болады. Сонымен әрекеттер тізбегінің орындалуы алгоритмдік процесс деп, әрбір әрекет оның қадамы, әр нұсқау алгоритмнің командасы деп аталады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.